Ал Серік Ахметов қорғаныс министрі болып тағайындалды. Бүгін мемлекет басшысы осы ведомствоның да басшылық құрамымен кездесіп, Серік Ахметовтың басшылық жұмыста мол тәжірибесі бар екенін айтты. Сондай-ақ бүгінгі күні ол бұл қызметке ең лайықты адам деп санаймын. Біз қорғаныс министрі етіп азаматтық тұлғаны тағайындау бағытын ұстанып келеміз. Бізге қорғаныс кешені кәсіпорындарын дамытуды, армиямызды заманауи техникамен жабдықтауды жалғастыру, сондай-ақ мемлекет қаражатын тиімді пайдалануды қамтамасыз ету қажет, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Серік Ахметов 1958 жылы Қарағанды облысында дүниеге келген, білімі жоғары. Еңбек жолында біраз жоғары лауазымды орындарда жұмыс істеді. 2006-2009 жылдар аралығында көлік және коммуникация министрі, одан кейін Қарағанды облысының әкімі болды. 2012 жылы премьер-министр лауазымындағы қызметін бүгінгі күнге дейін абыроймен атқарды.